Ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Дүниежүзілік дүбірлі додаларда ұлы даланың даңқын аспандатқан дарабоздар, алталашқа аты мәлім аламан бәйгеде алдына жан салмаған кіл жүйріктер кімдер? Сонымен 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесінің спорт номинациясына үміткерлер. Дәулет Тұрлыханов, Бахадыр Балуан, саңлақ спортшы, грек-рим күресінен 7 дүркін КСРО чемпионы, бірнеше дүркін Еуропа чемпионы, 3 дүркін Азия чемпионы. Ольга Шишигина, жеңіл атлет, Сидней олимпиадасының чемпионы, әлем чемпионатының 2 дүркін жүлдегері, Азия чемпионы, шашасына шаң жоқпаған желаяқ. Илья Ильин, ауыр салмақтағы спортшы ретінде әлемдік рекордты жаңартқан ең үздік зілтемірші, 4 дүркін әлем чемпионы. Қанат Ислам, шаршалаңда шапшаңдығы мен қарсыласын қаймықтыратын кәсіпқой боксшы, Бейжің олимпиадасының Азия ойындарының қола жүлдегері. Жансая Әбдімәлік, шахмат әлемінің ханшайымы, халықаралық гроссмейстер, 4 дүркін әлем чемпионы. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіледі. Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.